әбіш кекілбаев үркер романы жалғасы шартарапты өзіне шақырып тұрған шаршы төбенің шырқау басында шақырайған сергілемнің үстінде алтын тақта алшайып алтын тәжді хан отырарды тақыттың екі жағында қоз қанатта тізе қосысып ұлызбегі төрелер мен сұлтандар тізілерді тақыттан сәл төмен хан алдында қолдарына үш арыстың қамшысын ұстап үш жүздің төбе билері жайғасарды үш биден төменірек үш шоғыр боп үш жүздің ру басы билері мен батырлары отырарды кең жазыққа оқшау біткен биіктөбенің ұшар басын игі жақсылар еленіп болған соң төскей мен етекке қарақұрым қарашы орналасарды мұрттарын өрге шанышқан сұңғыла билер ру арасын даудан қайда жайлап қайда қыстау қай жұртқа жаушы қай жұртқа елші жіберу керектігіне дейін түгел қозғап сол тұстағы қазақ жұртының басында бар мұң мен қамның бәрін түп түгел талқыға саларды Сонқылдасқан билердің әрі ғасып, бері ғасып мәмілілескен түп тоқтамын саңқылдаған жаршылар хан атынан жалпы халыққа жариялап жеңген жақ жеңілген жақтан ала сапын аларды бұрыстық қылған жақ ат шапан айыбын ханға тиесілі хандық билерге тиесілі билік ақыларын төлерді дуылдасқан жұрт қайтадан сапырылса қыдырып бір бірімен қоштасарды елде қалған кәрі құртанға айтар сәлемін айтарды далиып жатқан кең даланың пұшпақ пұшпағына құлтылдаған көп аттылар мен түйдек түйдек қою шаң тарарды жиын өткен соң мәртөбенің маңы құласып қалатын Сайрам базары жыланжылағандай қаңырап бос тұратын мәртөбенің думаны қазақ даласының қиыр қиырында іші пысып бүк түсіп отырған көп ауылдардың жолдарына қарай қарай көздері талған игі жақсылары еркек кіндіктері аман есен оралып базарлық пен хабарға қарық қылып тастар қақақу жиындарда ұласарды жиыннан қайтқандар арқылы салқар сахараның түкпір түкпіріне бұрын естілмеген жаңа хабар жаңа лақап дүң, -дүң тарап жатарды бұрын ешкім білмеген жаңа жүйрік жаңа палуан жаңа шешен жаңа әнші күйшінің жұлдызы аспандап шыға келерді жиыннан кейін ауыл ауылдағы қыз келіншектердің иығы жаңарарды талайдан бергі қырбайлар бір біріне құда түсіп татуласып қайтарды араларынан қыл өтпейтін ескі достардың бір біріне атарға оқы жоқтары жоқ боп араздасып оралып жатуы да кездеспей қалмайтығын. несін айтасың мамыр өте мәртөбеде бас қосатын ұлы жиын бір жыл бойы ауыздан түспей айтыла жүретін көл көсір хикая қиса жыр дастан еді ғой несін айтасың мамыр өте мәртөбеде бас қосатын ұлы жиын сахараны жайлап самиянда аунап жүрген етек жеңі кең бейқам халықтың маңдайына біткен дәулет пен өнердің ынтымақ пен парасаттың хан базары жәрменкесі тұғын мәртөбе қазақтың мәртебесі тұғын енді міне ол дәурен де көзден бір бір ұшты сол кезде елу мың түтін сылаңдап көкке атылып жататын ызғындай сайрам тып типыл қызыл тәмпекке айналды басынан мәжіліс сауған мәртөбенің тақ тұрар тақия биігінде қонтайшы жасауылының мамырдың ажырығына жарыла тойып мажыра боп тұрған месқарын айғыры буын буынына әлдебір әзәзіл бу жүгіріп от судан да басқа бір мұқтажым бар еді оған тауып берер нелерің бар дегендей танауын желге төсеп талтая кісінейді. алатаудың қарлы жоталарының арасынан ту жолбарыстың сауырындай сарала жібек шатырдың іргесінен шар тарапқа түгел шалқып жатқан қазақ даласына сұқтана қараған қанды көзге ең алдымен сайрам үлігуші еді оның жайма базарындағы қытай мен парсының жібегі үндінің шәйі бұрышы дәрі дәрмегі кавказдың күміс қынымен алмас қанжары бұқардың кездемесімен жонынан жарылған торалы қауыны самарқанның мен моншақтай жаудыреген жүзімі Түркменнің қалы қалың кілемімен қаншырдай қатқан арғымағы орыстың сисасымен мойын бақырашы қызыл сақтыян былғарысымен темір шегесі орман толы аңының терісі мен ай балтасы жан жақта анталай торып тұрған көп көшпендінің ауыздарының суын ағызатын олар осынау көл көсір базарға жан жақтан шұбырып келіп жатқан жан жаққа шұбырып шығып жатқан он сан керуендердің соңдарынан көздерін сатып қалатын қарадан ұзап тасаға түссе болды төбелерінен төніп төмпештің астына алып түйелерін бақыртып адамдарын шулатып тоз тоз қып тонап та кететін бірақ олар бәрінен бұрын осынау шартараптың қызылды жасыл дүниесін жиған қызылкөз саудагерлерін өзіне шақырып тұрған әзәзіл қаланың өзіне өлердей ынтызартын аш отардың майса көрсе тапап кеткісі кеп шөл табынның көл көрсе көтере жұтып кеткісі келіп тұратынындай көшпенділер де өзгенің жеріне қол салса ең алдымен базарлы шаһарларына тап беретін бәрі де ондай шаһардың өзгеде болғанынан көрі өзінде болғанын қалайтын бірақ шаһары құрғыр жайма базардың шашылып жатқан көп жиһазында емес қоржындарына сия бермейді сондықтан да қоржындарына сыйғанша сықап бағады да бізге бұйырмаған дүние басқаларға да бұйырмасын деп қалғанының бәрін қиратып бүлдіріп бағады базарың түгілі шаһарыңның өзі тып типыл боп бұрқыраған шаңдағы ғана қалады көшпенді сонысына да екі изулері екі құлақтарына жетіп мәз болып еліне қайтады көне шаһардың ордалы халқы қырылып қалады да ойға қырға тығылып аман қалғандары қайтадан жиылып қайтадан қалқа көтеріп қайтадан түтін түтете бастайды үйреншікті жерге жан жақтан қайтадан саудагерлер ағылып қайтадан үйреншікті тіршілігіне кіріседі тағы бір қызыл көз жау шығып тағы бір талпайға түсіргенше қайтадан ызғындай қалаға айналып қайтадан жұрттың көзін қызықтыра бастайды сайрамды ақи тақи талқандаған күлеке батыр міне осы үрдістің ініне біржола су құйып кетуді көздеген сияқты оған дейін де сайрам сан рет ойран көргенді жоңғар тағына бөксесі тимей жатып көршілерін тулақтай сілкіп жастықтай жанша бастаған қалдан бесоқты мың да үшінші тауық жылы жер аяғы тарла күдерлерін үзіп кейін шегінгендей болып еді Алтай жаз аяқтарын көсіліп шай де іше шаһар тұрғындары түтін басы бір ақсарбас садақа шалып бөріктерін аспанға атып еді жау қамаған қысылтаяң күндері кімнің нестегенін еске алысып бір махалла екінші махаланы мазақ қып қағанақтары қарқ сағанақтары сарқ мәз мәйрам боп қалысып еді бірақ ода ұзаққа созылмады келесі ит жылының қысын іле бойында өткізген жоңғар жер көктер көктеместе қайта келіп қамағаны бұл жолы да қорғанды бұзып келе алмаған бірақ бір ғапысын тауып түркістаннан келе жатқан тәуке ханның баласын тұтқынға алып тағы да кері шегінгенді жоңғарлардың ойында не болғанын кім білсін тұтқын ханзаданы лұқастағы ұламаның қол астына жібергенді бәлкім өз діндеріне кіргізіп күндердің күнінде қазақ тағына өз діндестерін отырғызғылары келген шығар сыбан раптан да қонтайшы бола сала доңыз жылы сайрамға басып кірді елу мың түтіні сексен шақырымдық майданы бар ызғындай қаланың орнында аман қалса итаяқ қана аман қалды басқа дүние біткен қаптағайлап шауып жүрген қалың жоңғарлардың қоржынында кетеді жан біткеннің көбі оққа ұшты пәлен күнді қоршауға шыдай алмай аштан қырылды Оданаман қалғандарды сайрамды алған жоңғар әскерінің қолбашысы күлеке көгендеулі қозыдай қаз қатар тұрғызып қойып қырық қайтара санап қырық қайтара тексеріп шықты әуелі еркектерден жауап алынды кәсібің не ұста сенің кәсібің тігінші сен ше зергер ал сен наубай сен кімсің делдалмын сен тер қасапшы дәрмекші қолдарына бір бір дойыр қамшы ұстап ат үстінде шіреніп тұрған ойраттар мынау екі қолдары артына қайырылып дірдектеп тұралмай тұрған қу сийрақ тұтқындардың ауыздарынан шыққан әр сөзге әуелі қарқылдап күлумен болды естімеген елде көп деген осы екен ғой дүниеде кәсіптің түр түрі болады екен ау өзі малшы өзі қасапшы өзі жауынгер көшпендіге мынау мауыздай мауыздай еркектердің беттері шылп етпей киім тігушімін қазан қайнатушымын от жағушымын деп тұрғандары бір түрлі күлкілі көрінді бірақ басқалар күлгенмен күлеке күлген жоқ күздің салқын таңында қалжырай шыққан қажыңқы дауыстарға құлағын тосып үнсіз тұр диірменші етікші молла аспаз шарап ашытушы боза қайнатушы бояушы тас қалаушы сылақшы балгер тас жонушы түйме сатушы әлдебір уақытта ұзын саптың да шетінен шықты көгала аттың үстінде кек ала темір құрсанып тұрған жыланкөз қолбасшы сонда барып орнынан қозғалды не бір тепсе темір үзгендей бұлшық еттері бұлтылдаған жігіттерді қырып салып қайдағы бір сіңірі шыққан сілімтіктерді темір соғушы көрік басушы нан пісіруші былғары илеуші тас қалаушы боза қайнатушы сүмелектердің жиырма мыңын көзінен айдап әкетпекші олардың қандай ауруға дәрі болатынын бір құдай мен бір қонтайшының өздері біледі тізелері қалтыраған жиырма мың еркек көк найзаларын кезенген көп жасауылдың алдына түсті сұрыптаушылар қалш қалш етіп қаралай зәре құттары қалмай тұрған көп әйелдің қастарына келді бұл жолы оларға ләммим тіл қатқан жоқ көздерін сығырайтып әрі бір өтеді бері бір өтеді сығырақ көздер әуелі әйелдердің құрсақ тұстарына түсті жалаңдаған жасауылдар іші сәл пәл бұлтиғандардың бәрін қолдарынан сүйрелеп ілгері алып шықты жау тұқымының ұрпағын арқалаған арам құрсақ ұрғашылардың жоңғар хандығына керегі жоқ бейбақтар анадай жердегі кемиек тас дуалдың түбінде себелеп жауған сары жебеге жем болды ызғар шаша қараған сығырық көздер енді әйелдердің шаштарына түсті бір тал ақшашы барлар желкелерінен түйгіштеліп айдалып шықты күндіз көсеуін ұстап қарық қылмас түнде төсегін жылытып қарық қылмас кәрі құтандардың жоңғар сайып қырандарына қажеті қанша әлгінде екі қабат бейшаралар опат болған аждақа таз дуалдың түбіне енді бүкшең бүкшең етіп кәрі құртаң жазғандар кетіп бара жатады кінәмшіл сығырық көздер сай сүйектерін сырқыратып қосақтаулы әйелдерді тағы бір сүзіп шықты бұл жолы көздері қаралай зәрелері ұшып қолда аяққа тұра алмай тұрған мұңлықтардың бет ауыздарына телміргені жанарларына еріндеріне бір қызарып бір бозарып тұрған екі беттеріне сүліктей қадалып айырылар емес көздері қисықтар мұрындары ерсі үлкендер мен ерсі тәмпіштер Жайы ауыз секпіл беттер қалқан құлақ шот маңдайлар жырық ерін жалақ беттер ұзын саптан аласталып алға шығарылды олар да аждаһа таз дуалға қарай сүйретіле басып бара жатады күні ертең аспан астын бір өзі билейтін жоңғар әулетінің сиқын бұзып сұрқын алатын сұмпайыларға мынау қара жердің үстінде орын болмауға тиісті жоңғар төсегі түгілі жоңғар есігіне тек көздің жауын алатын сұлулар ғана керек селдіреп қалған әйелдер сапын әлгі инедей қадалған тіміскі көздер тағы да бір тінкілеп шығады бұл жолы олар сонау бөкседен төменгі жақты кеткен ертең қасиетті жоңғар нәсілінен көтерген перзентін жарық дүниеге әкелмей жатып азапқа салатын тар жамбас тар құрсақ жұқа сүйектілер мен бұты қисайған тобығы жантайған ақсақ тоқсақтар көк желкеден бүре ұстайтын бүркіт шеңелдерге ілігеді дүниеде жоңғар нәсілінен дені таза сүйегі берік тұлға тұрпатты нәсіл болмасқа керек қалған нәсілдер тек жоңғарларға есігінде құл төсегінде күң болып қана өмір сүре алуға тиісті осылай екі жыныстан сығалай сұрыпталып алынған ертең қонтайшының алдына айдап апарылатын қырық мың құл мен күң бөлек сапқа тұрғызылды енді жер бетінен бір жола жоғалатын сайрамның артын қумастай қылып кешегі бейбіт заманда бұл шаһарды айтқанына жүргізіп айдағанына көндірген аузы дуалы әулеттерден алпыс ақ үйлі аманат алу керек болды арғы түбі сонау әзіреті әлі мен жөіт қызы ханифадан туған имам мұхамбет ханифаның он үшінші ұрпағы күллі тұран атырабына мұсылман дінін шашқан түркістанда түмен бап отырарда отыз бап самарқанда сансыз бап бәрінен үлкені арыстан бап болса сол арыстан баптың жүре күллі сайрамның бас бірі ишан саид камал әддин баптан шашыраған араб текті қожа әулетінен жиырма үй бір кезде тұран атрабын билеген парсы шақтарының тұсында сайрамды басқаруға жіберілген ұлықтан өрбіген тәжік текті шах әулетінен жиырма үй одан беріде әмір темір тұсындағы өкімнен тараған түркі текті әмір әулетінен жиырма үй тұқым торпағымен дүние мүлкімен жоңғар хандығына ауатын болды сөйтіп алпыс ақ үйлі аманаттың соңынан ілескен қырық мың құл мен күң жылап сықтап кете барды қолдарына бұғау киіп жаяу айдалған қара нөпір сол кеткеннен ілеге барып бір жыл кідіріп одан сонау көне турфаннан бірақ шығыпты алыс қашқарстанда сайрам деген жаңа шаһар салып біржола мекен теуіпті деген қауесет бар сайрамның басындағы дәурен сол кеткеннен мол кетті содан бері сайрам мен мәртөбе қазақ көкірегіне баяғы заманның оралмас елесі өшпес өкініші жазылмас жырасы боп орнады қазақтың содан бергі жиыны әңгірең бойындағы ханабатта ханабаттағы күлтөбеде өтетін болды қазақтар жылма жыл екі дүркін әуелі мамыр сосын сүмбіле тайлы таяғы қалмай күлтөбеде бас қосады бас қосысқан сайын қар сайырла бүркірсініп алады өйткені мұнда салқар сахараның маңдайына біткен үш биік көрінбейді үш ұлыстың ұланасыр тарабы көк сағым жалмап қайдағы бір көз көрмес тасада қалады жан жақтары кесенің иегіндей жылмың тегістік тегістіктің шеті көлкіген көкжиек көз ұшындағы мұнарытқан бұлдыр сағымның ар жағында не тұрғаны белгісіз атамекеніңнің қақ төрінде қақрайып отырып маслихат құрған іргелі халық емес айдалада бас қосып пыш пыштасқан қашқын пышқын сияқты қарасаң көзің ойласаң көңілің құлазып қоя береді әйтеуір бір зілде сүйреткен елпі селпі тіршілік баяғы еңсе бір жола жығылғандай баяғы айыбын бір жола тарқағандай жиыннан қайтқандар жол жөнекей шаш базарына суғатын. бірақ баяғы сайрамдағыдай сайрандай алмайтын талтаңдап қалған шаң етік далбай тымақ жайда омырау салқам жұрт ұршықтай үйіріліп асты үстіне түсіп тұрған тіл алғыш саудагерлердің қапелімде қай айтқанына құлақ асарларын білмей желкелерін қасып аңтарылысып қалады айғайлай сөйлесіп алшаңдай басып бұтқа толып қалған немелерге етек жеңдерін жинақы ұстап есеппен сөйлеп еппен қимылдап сызылып тұрғаннан асқан тауқмет бар дейсің бе қазақ үшін қай заманда да ашылып шашылып жатқан арқайың дүние енді міне аяқ астынан қуықтай қуырылып шыға келді бұрынғы кең пейіл дүниенің кенет танауы қусырылып тарла бастағанын алдымен аңғарған тәуке хан жайылмас судай бей берекет шалқып жатқан қазақ тіршілігін бір жүйеге салмақшы боп ел ішінде осының аузы дуалау дегендерді жиып ап ақылдасатынды шығарды жан жақтан анталай қараған ашкөз дұшпаннан бейқам жатпай белді буып бекем отырудың жай жапсарын толғаса бастады оған сірә қазақ қазақ болғалы бір бүйірден шаншудай қадалып қасарсып тұрып алған жоңғар найзасының суық сүңгісі аз әсер етпесе керек жоңғар бір кезде күллі дүниені қалдыратқан жойқын сөз қазір қазақтың ғана жүйкесінде ойнар жұлыңқырт сөзге айналды оны естігенде қазақтың қорқақ жағы қалтырап қайсар жағы қалшылдап қоя беретінді шығарды қазақ қазақ болғалы қақ маңдайынан түйілген жұдырық боп тұрып алып адымын ашқызбай келе жатқанда сол бір бірінің қалт еткенін қақыш жібермей аңдысулы жоңғардың қазақ білмейтін қазақтың жоңғар білмейтін сыры шамалы ол аз дегендей табан жұртында отырған қарақалмақ пен әдепкі ата қонысын тастап күн батыстағы еділ жайық жем бойына бұрып орын тепкен құба арасындағы алыс беріс қарым қатынас бір сәт толастап көрген еместі ерсілі қарсылы керуен бастап шыбырып жатқан алтайшылық алыс жолдың көбі қазақ даласының үстінен өтетінді қалмақтар жол жөнекей үш арыстың үшеуінің де байына қонып мырзасына түстенумен боларды сапырылған сарығымыз бен бұлқыған бағланның үстінде нелер айтылып нелер ашылмайды дейсің өстіп отырғанда екі арасында қандай сыр қандай құпия жатпақшы ел үстіндегі қазақтың екеуінің бірі өзінің жеті атасының жай жапсарын қандай жақсы білсе іргесіндегі жоңғардың жағдайын да сондай жақсы білетінді әрқайсысы бір бір арысты аузына қаратқан көнекөз қариялар түгілі енді енді қамшы ұстап қатарға қосылып келе жатқан әбілқайыр сықылды жастар да жоңғар жайына қанықтығын. әсіресе күлтөбенің басында күнде жиын кезде қазақтың башысынан кешесіне дейін ауыздарынан жоңғарды тастамайтын сөйтсе жоңғар жұрты өздерін ойратпыз дейді екен ойратқа сонау шыңғыз заманынан бермен қарай маңғыл әскерінің сол қанатын құрап келе жатқан қошауыт қойыт шорос, дүрбіт торғауыт өлеуіт тайпалары жатады мыс бұл алты тайпаның бағзы заманнан келе жатқан дәстүрлі қонысы бар көрінеді ең шығыс қанатта қойыттар одан кейін торғауыттар одан кейін шоростар сосын дүрбіттер сосын елеуіттер сосын қошауыттар жайлайды деседі іштеріндегі ең көбі де қазақтармен көршілес көшіп қонып жүретін қошауыттар секілді олар әлі жоңғарлар күшейе қоймай тұрған кезде қалқалықтарға қарсы соғысқанда отыз мың қол шығарыпты ал ол кезде дүрбіттердің қолы сегіз мыңға шоростардың қолы алты мыңға қойыттардың қолы төрт мыңға торғауыттардың қолы екі мыңға әзер жетіпті ал қазір сыбан раптанның қол астындағы тұрақты әскер алпыс мың жорық кезінде жүз мыңнан асады деседі ойраттарды әу бастан қалған моңғолдардай шыңғыс әулетінен шыққан ұландар билемей бұрынғы түмен басын ояндардың әулеті билепті бірақ олар шыңғыс әулетінен шыққан күллі моңғолға ортақ хандарға тәуелді бопты жалпы моңғол тағына шыңғыс үгедей күйік мөңкелерден кейін бесінші болып отырған құбылай қара қорымды тастап ордасын өзі жаулап алған ханбалыққа апарып тігеді сосын ақ шыңғыс сәулеті қытай ұқпалына дей қойып кетеді олардың қол астындағы күнгей маңғылдары мен шығыс маңғылдарды да жат жұрдық дәпке жабыла көшеді Маңғылдардың қытайларға ықпалынан қытайлардың моңғолдарға жасаған әлде қайда басым түсе бастайды оған кейбір маңғыл тайпалары іштей наразы еді наразы болатын да реттері барды. қытай базары өздеріне ұқсап отырықшы дәпке бүйректері бұрып тұратын күнгей мен шығыс маңғылдарын көргенде көптен күткен ағайындары келгендей еке етек боп елпек қағып батыс маңғылдарын көздері шалса болды анадайдан ақ тұмсықтарын көкке көтеріп кекірейіп шыға келетін көрінеді әрине мұндай көпе көрнеу алалаушылықтан алауыздық қоздамай қоймайды алауыздықтың арты жанжалға жалғасары сірә белгілі жанжалдың арты бекісу емес кетісу шүршіттерге де керек сол пәлен ғасыр бойына желкелеріне мініп келген көшпенділерді бір біріне айдап салып рит соққып қояды әуелі күллі маңғыл тағындағы шыңғыс әулетінің ұланы елбек хан ойраттардың көсеміне қысастық өлтіртеді оған заланған ойраттар елбектің өзінің көзін құртады елбектің көзі құрығанмен шыңғыс әулетінің көзі құрымайды арада елу жыл өткенде күллі маңғыл тағының жаңа иесі адай хан асау ойраттарды жуастам деп жүріп елбектің кебін өзі киеді бас аяғы елу жылдың ішінде әмбе моңғол тағының екі есінің түбіне жеткен ойраттардың енді қалған моңғолдармен қайдан басы піссін ірге ажыратып кетуге мәжбүр болады ойрат байғұстардың бөлініп шыққанмен де бәрібір айдарларынан желесе қоймапты бір жақтарында қанғай бір жақтарында Маңғолстан күнгейінде гоби теріскейінде ертіс пен енесей арасынан ен жайлап жатқан алтын хан ұлысы қай жағында да келе ғой деп бауырын ашып емешегі үзіліп отырған ешкім жоқ бәрі де жер астынан жік шыққандай ежіре қарайды оның үстіне көшпенді байғұстың базарсыз күні бар ма малының еті мен майын астыққа жүн жұрқасын шыт шыбырға айналдырып беретін қытай базары енді көздерінен бір бір ұшты көк найзаға табынып қалған аусар жұрт жан жағына жас бөрдей жалақтай қарап алқымнан ала кетер арқасына сала кетер қоңыр қошақан деді. көздеріне самарқан бұқар шиуа, шаш сайрамға баратын қасқа жолды кесе көлденең бөгеп жатқан моңғолстан ілігеді есен бұғының заманында моңғолстанға жапыра тиген жоңғарға еш қайран қыла сонау шашқа дейін жіберіп қойды бірақ қанша қоңыр қозы болғанмен де ызғындай моңғолстанда біраз азу да жоқ еместі шамалы да берсе қоймады алайда терістік батысында шайбанды тұқымынан түстігінде ақсақ темір әулетінен шығысында ойраттардан көрген құқайы аз болғандай ішіндегі итірғылжың қосылып әбден титықтаған моңғолстан ақыры қашқарлық тараншының иінінде ит сілікпесі шығып көнерген ала жолақ шапандай тоз тоз жыртылып бітті бір шалғайы шайбан тұқымының екіншісі темір әулетінің жағасы жоңғарлардың аузында кетті ойраттардың дегендері бәрібір болмады батысқа қарай өңмеңдеген қыл жалаулы қырғи түмендердің жолын кескестеп жаңа құрылған қазақ хандығы жатып алды содан бері қазақ пен жоңғардың қолы бір бірінің жағасында келеді шыңғыс әулетін тақтан тайдырып бұрын өздерін кіріптар қылған жұртты енді өздері кіріптар етіп алған қытай боғдыхандары мен әмбе моңғол тағындағы шыңғыс тұқымы ұлыстарынан қысас көріп отырған ойраттардың өрісі жылдан жылға тарыла берді тайшылардың кейбірі еділ ауды кейбірі көкен ауды бірақ жоңғар шапанының етек жеңі күзелген үстіне күзеле түсті олар Алтынхан мен қазақ ұлыстарының арасындағы тар саңлауға сыналып кіріп ертістің бойын емін еркін жайлап есілге қарай бет түзеді бірақ ойраттардың алдында жабыла жер тістелеген қоңыр қошақандардың бүйірі бәрібір бұлтия қоймады ол қырсықты біреу шүршіттен біреу халқа моңғолдарынан біреу қазақтардан біреу теріскейден тіміскілеп тыным таптырмай бастаған орыс әкімдерінің шолғыншыларынан ал біреулер бәрін де ойып қанша өріске айдасаң да шөпектеп жүріп тоюды білмейтін құзғын құрсақ қошақандардың өздерінен көрді Алайда істің бүйтіп байрандай бұзылуына осы біздердің де қатысымыз жоқ па екен деген күмән ешбір торғауыт ешбір елеуіт ешбір дүрбіт ешбір шорос ешбір қошауыттың ойына кіріп шықса не дейсің ойраттар солай қой соңында қой болып та біраз заман көшіпті әлгінде ес кіргізіп етек жиғызар азамат күндердің күнінде шорос тайпасынан шығыпты та бет бетіне быдырап жүрген жоңғар тізгінін бір қолға жинақтауға алғаш рет тәуекел құрған қара қула тайшы екен ол өз дегеніне жете алмай арманда кетті оның дегеніне ұлы батыр жетті иә yeah. қай жұрттың да сондай өткінші жанбағыстың соңында далақтап шаба бермей бір сәт алдартына ойлана көз салып басындағы қырсықтың сырына үңіліп одан құтылудың жолы өз ноқтасын жосық білетін көшелі азаматтың қолына сеніп тапсыру екенін ұғынатын кезі де болса керек тек халықтың сондай кемел іске құлқы тұста одан әлгінде көсем азаматтық туарын айт тек әлгінде көсем азамат туғанда халқының соңынан ерерін айт әйтпесе халықтың құлқы түзелгенде бұйдаұстайтын ешкім шықпай ондай бұйдастар туғанда жұртының басы піспей қашанғы қара шаңырақтарын қараптан қарап жығып алып жатқан кемталай халық аз ба сорға батар сормаңдай жұрт сондай берекетсіздікке тап болады да тұрады алға жүрер халқы барда қарынының тойғаны мен инінің жылтырағанына мәз боп қалғып қалған бұйда старлар бақпайлайды әбілқайыр соны ойлағанда мойын омыртқасының біреуі күрт омырылып түскенде еңсесі жығылып еңкейіп кетеді шіркін мынау аясты тіршілікте өз жұртыңа не керек екенін бес саусағыңдай біліп тұрып оны жүзеге асыруға тәуекелің де ақылың да қажыр қайратың да жетіп тұрып бірақ ол ниетіңді жүзеге асыруға алдымен сол емешегіңді үзген еліңнің өзі дес бермей бетіңнен қақ байлап көкірегіңнен кері итеріп сыртың бүтін ішің түтін күн кешкеннен асқан тауықмет бар дейсің бе ал әлгі харахуланың ұлы батыр анасының қағанағынан тәш киіп тақ туған неткен бақытты жігіт еді тізгінді ол алғанда әншейінде алауыз жоңғар қыңқ демепті дейді далай лама оған ерден батыр қонтайшы деген құрметті атақ беріпті дейді сол ерден батыр қонтайшы өз жұртының бас тізгінін бір өзі ұстап айтқаны болып атқаны тиіп шаршысына толып тұрған абыройлы шағында мыңда еру бірінші қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған қой жылының қыркүйек айында баурайы семіз жабағының сүбесіндей сарала, қоңыр ала боп қатпарланып жатқан тарбағатай аясында жоңғардың көкенұрдың халқаның және еділ бойының тайшыларының бірде бірі қалмай түгел жиылған құрылтай жиынын өткізеді сол кезде жоңғар айтып келген қорқынышты әңгімелер қазақтардың әлі күнге жатынан шығар емес күллі жоңғар ақ түйенің қарны жарылғандай қатты қуаныпты қазақ қуанса өз өзі сүрініп далбақтап бітеді ғой ал ойрат қуанса қабағынан қар жауып арқырап күркіреп айбындалып кететін көрінеді құрылтай біткен күні ұлханасыр той басталды майсасы жығылмаған кең қоғалға бүкіл бір ауылдың жаны түгел сыйып кеткендей сарала жібек шатыр тігілді әлгі сарала шатыр тігілген дөңгелек қоғалдың жан жағы зереннің кемеріндей тіресіп тұрған тығырықтау. Тығырықтаудың баурайып баурайы бүрежіңіз. іші атқылаған ақ бұлақ ұлақ басы ұлыс ұлыстан келгендерге тігілген қызыл ала саралы шатырлар. шатырлар қазақтардікіндей күмбіреген бүйірлі емес шөмедедей шошайған қалмақ үйлер үй басы жайрай жығылған жабағы ақ бақанға асылған қара саба тығырық таудың баурайы ығы жығы адам исі ойрат түгел бас қосып түгел қуанысқан ұлан той қызылды жасыл салтанатымен көзіңді қызықтырғанымен күнге шағылысқан көк найзалары жалаңдаған ақ алмастары жер қолқасын суарардай боп күркілдескен кернейлері даңғыра дабылдары алп алп басқан атан түйедей ояндары бұлт бұлт еткен бұлшық еттер мен шірене тартылған садақтар қаралай жүрегіңді дірілдетіп көңіліңе үрей қашырар үлкен шерумен басталды шеруді үстеріне қан күрең қызыл мәнжі киген үш үш кісі бір бір ту ұстаған ту көтерушілер ашты желк желк етіп көк аспанға айбат шеккен қылғұйрық туларға төрт кісі боп зорға көтерерлік зіл батпан жез кернелерін күмбілдете тартып кернейшілер ілесті кернейшілерден кейін етектері жер сыпырып малынған сары шапан жамылып қос қатар боп ламалар өтті ламаларға шекіл сары жапанша киген қырық даңғырашы ерді бұл топ бастар, шерудің екі жағында шаштары желкесіне түскен діндар тақуалар лесті. жоңғар жұртының аруағына сыратын киелі шеруге өз тайпаларының сұсы мен айбынын көрсететін нояндар легі жалғасты нояндар легінде 20-20 кісіден топ топқа бөлінген бір қолына шар болат қалқан бір қолына шашақты найза ұстаған найзагерлер күнге шағылыстырып жарқ жар кеткізіп, нар кескен семсерін жалаңдатқан сайыскерлер үстеріне тоғыз қабат сауыт кейіп, иықтарына орама мылтықтарын асынған мергендер адырналарын кере тартып садақшылар қайқы ғылыштарын төбелерінен асыра сермелеп қылышкерлер шықты осындай айбатты лектің екі жақ шетінде бұзаутыз дойыр қамшылары салаңдаған айдауылдардың алдында белуардан жоғары тыр жалаңа шешіндірілген жаурындарына күн ойнап тірсектері майысып дір дір етіп қазақтар мен қытайлардан түскен тұтқындар айдалып келеді ортадағы саралашатырға жеткен соң бәрі шыр айнала қоршап тұрып ап қылды иіліп бүгіліп бастарын үш рет жерге тигізіп тағызым етіп тізерлесіп отыра кетті күн сәскеге келгенде бастарына мүйіз байлап біреуі бұқа біреуі арқар боп киінген ламалар тайраңдап билей жөнелді біресе топ тобымен біресе екеу үшеу боп біресе әрқайсысы жеке жеке топырақтап бақты жарықтық тарбағатайдың киіздей тұтасып жатқан көк майсасынан сонда бір сыңар тозаң көтерілсейші ламалар сол топырақтанғаннан бесін ауғанға дейін топырақтады бір уақыттарда екі үш лама құндақта ораған бала секілді әппақ бірдемені көкіректеріне басып асты үстіне түсіп аялай көтеріп шықты да шатырдың шығыс жағында лапылдап жанып жатқан отты көргенде көздері бағжаң ете қалысты әлгінде ғана емешектері үзіліп әлпештей ұстап келе жатқан қолдарындағы құндақтарды лапылдап жанып жатқан отқа лақтырысты Солақ екен жан жақтан түксүе қоршап тұрған тығырық тау осыртадағы сарала шатырдың төбесіне түгел жалп етіп құлап түскендей бірдеңе құлақ жара оқыз күрсете қалды сары шатырдың алдындағы дөңгелек сахнаның үстінде асырсап жүрген бишлер билерін тоқтата ойып, күрсін шыққан жаққа қарай жапа тармағай жүре жөнелісті барды да лаулаған отты шырық айналып тұрып тапыр тұпыр билеп берсін кенет бірнеше лама қасқатар қатар тұра қап жез кернелерін қылғына қиқылдатып дабыл берісті тығырық қойнаудағы ызғындай жұрт аламан асыр болды да қалды әрлі берлі сапырлысқан көп дүрбелең сол екі арада сарала шатырдан үш жүз қадамдай жердегі қураған қамыстан үйіп қойған шашақ маялар сатырлап жана жөнелді шашақ маялардан от көріну ақ мұң екен әне жерден де мына жерден де тарс тарс оқыс гүрсілдер көбейді күллі тарбағатайдың күлі көкке бірақ ұшқандай көк ала түтін күңірсіген ес, бет шарпаған қызыл жалын бақырған шақырған ызы қиқы айқай ойраттар мынау аламан асырдан қорқудың орнына әлгі гүрсіл шыққан жаққа қарай айқай салып жүгіріп барады қолдарына түскен нәрсенің бәрін ілгері қарай лақтырып күн қарай қаптағайлай жөнелісті сол жабыр жұбыр жапатармағай жөнкілістің қақ алдында қойқаңдап қонтайшының өзі де жүгіріп барады сөйтсе манағы кернелер ел шетіне жау келді деп дабыл беріпті Ер жүрек ойрат жұрты ойда жоқта тап берген шүршіттердің әп сәтте ақ ит бастарына қаптап тас талқандарын шығармақшы көп замай әлгі қиқулаған қара нөпір сарнайлатып кернелетіп секіріп билеп сарыала қасына қайта оралды исі ауа дастарқан жайылып табақ табақ ет тартылып саба саба қымыз сарқылды сол тойды бастан аяқ көздерімен көріп көпшілік алдында жондарын қамшыға тосқан көп тұтқын той өткесін түп түгел босатылып елделдеріне елдеріне қайтарылды қонтайшы олар өз елдеріне жоңғардың қазіргі айбаты мен қауқарын айтып барып сескендіре берсін деп әдейі босатса керек өліп талып елге жеткен көп мұңдық шынында да ойраттарда тұтқында болғанда не көріп не қойғандарын айтып зарлай жөнелісті олардың әңгімесін тыңдап отырып жұрт жағаларын ұстасты қалмақтардың әлгі күбінісі әншейінге барымта сарымтаға келіңкіремейді екен әсіресе тұтқында болып қайтқан кариялар жоңғарлардың жаңадан қабылдаған жосығын ежікте әңгімелегенде төбе қиққан қараптан қарап шымырлап қоя береді ол мынау неғайбыл ертеңнің алдындағы қорқыныш па әлде иегіңнің астында отырып ап сенің қолыңнан келмеген талай нәрсені оп оңай жүзеге асырып жатқан бөтен жұртқа деген қызғаныш па жоқ жан жағыңның бәрі құз басындағы қаршыға құстай тас түйін боп жинақы отырғанда өз еліңнің делқұлы кісінің етегіндей әлі күнге ашылып шашылып жатқанына намыстанасың ба әйтеуір қараптан қарап іші бауырың жидіп он екі жілігің бірдей кеміріліп можап қоя береді екенсің бұл әңгіменің бәрін көп кешігіп естіген әбілқайырдың өзі әңгімеші қариялардың қасынан сілтіге түсіп шыққандай боп боз боп болдырып түрегелетін ойраттардың тарбағатайдағы құрылтайға қуанса қуанатында яғы реттері бар екен онда әншейін ауыл арасының даудамайы дамайы талқыланып қана қоймай елдің келешегі келелі кеңеске түсіпті төрт жағы түгел қыспақ елдің бұдан былай қайтып күн көре алары сарапқа салыныпты дүние жаратылып су аққалы жер бетінде ел бірлігін ағайын татулығын қазақтан көп айтқан халық бар ма екен сірә баяғыда шайбан тұқымымен ат құйрығын үзісіп керей мен жәнібектің соңына еріп шу бойына келіп оңаша түтін түтескен күні ақ олар ал бұрынғы сары жұрт сахара елден кеттік бөтен ел бөтен жұрттың ығына кеп паналадық енді бізге алдымызда жат артымызда жат бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарсақ қана ел болып ірге көтеріп кете аламыз аузымыздан жазып арамызға алалық кірер болса тағы да табанға түсіп бөтеннің боданында қаламыз дескенді сол қақсау әлі қақсау таққа отырар ханыңның тағына отырмай жатып тақылдап айтатыны сол алқыға түсер биіңнің қамшы ұстап тұрып сарнай жөнелетіні сол қара шоқпар қарақшылардан қансырап қалған шабынды елдің зар еңіреп отырып айтары сол қанды бүлік барымтаға бара жатқандарыңның күндей күркіреп жар салары да сол қазақтың тойдағы батасынан бастап жаназадағы жылауына дейінгі барлық әңгімесінің жәрәкмалласы әлгі тату болайық айтылмаған сөз қазақтың құлағына тұзы татымай тұрған бәдік әңгімедей естіледі бірақ олар дүниедегі ең бір пәтуәлі сөзді орынды орынсыз көп айтып бәдік әңгімеге айналдырып алғандарын өздері сезбейді алауыздықты құртайық біздің осы алакөздігіміз жаман қызғанғанымыз қызыл етке жем болады деп қақсап айта берсек қақырап тұрған халық бірлігі өзінен өзі қалпына түсе қалатындай көреді ел татулығы деп таққа мінгендер ол жайында ештеңе ойлап ештеңе бітірместен тағынан түседі тақтан түседі де әй біздің қазақты қойсайшы басымдағы бақты көре алмады ғой жабылып жүріп етегімнен тартып түсіріп тастады бұл жұрт енді мың жылда да ел болмайды деп қайтадан етегі толып еңіреп қоя береді бірақ сол бірлік сол затулыққа өзім не істедім екен деген ой миына кіріп шықпайды сөйтіп қазақ талай заманнан бері өз бірлігін өзіне өзі өкпелеген шалдуар қызыл сөзге қызыл иттей талатумен келеді бірлікке сөз бастамайды іс бастайды оны әне қазақтан кем көшпенді қазақтан кем алауыз емес ойраттың жаңа жосығы көрсетіп отыр ол тату болайық тату болайық деп кез келген қосқа ұя салған сасық көкектей ертеден қара кешке қиқылдап қақсап тұрмайды татулыққа қол көтергендердің тап беріп қылша мойнынан қырқып ала қояды бір ұлыс екінші ұлысқа озбырлық жасаса зорлықшының дүние малы түп түгел талауға түседі өзі жазаға кесіледі талауға түскен дүние малдың тең жартысын жәбір көрген жағалып, алып қалған бөлігі қалған ұлыстарға қылдай бөлініп беріледі жәбір көрген жақ тіпті шағын ру болса онда оған зорлықша алған малын қайтарып берумен бірге үстіне жүз қалқан жүз түйе мың жылқы үстеме айып қосады бұдан кейін құдай ай бір есер соқ кеп мені талап алғайда деп тілемесең өзгенің қызылына өліп кетсең де көз алартармысың елді іс біріктіріп сөз бұзатынын баяғыдан біле тұрып қайдағы бір ит жылғы көтен өкпенің соңына түсіп Бітерісті бітірмей сілекей ауыздың сілімтігіне саламызда жүреміз бүгінге керек әділдіктің арқауын баяғыдағы даумен іздейміз пәлен уақытта әкеңнің әкеме қамшысы тиіпті шешеңнің шешеме тілі тиіпті деп бүгінгі табысқалы тұрған мүддемізді кешегі кикілжіңнің жолына құрбандыққа қашаламыз. ал әлгі ойраттарың оның да жолын қырқыпты тарбағатай құрылтайы баяғы торғауыттар еділ ауып кететін 1037 жылға дейінгі дау шардың бәрінің заманы өтті оны бықсытқан адам бүгінгі татулықтың қас дұшпаны деп тауып өз ұлыстарын өзара өкпе бопсаны ұмытуға шақырыпты бұдан былай ойраттың ойратта кегі болмауға тиісті ойратқа өштесетін кектесетін дұшпан басқа жақтан да табылады ойрат батыр болса батырлығын соларға көрсетсін намыс қой болса намыс қойлығын соларға көрсетсін ойрат үшін мынау қара жердің үстінде көк аспанның астында қалқиып тірі жүрген өз қандасынан асқан қасиетті нәрсе болмасқа керек оның тілейтіні тек өзінің ғана тілегі емес өзге қандастарының да тілегі оның мұңдайтыны тек өзінің ғана мұңы емес өзге қандастарының да мұңы сонда ғана әр ойраттың тілегі күллі ойраттың ортақ тілегіне әр ойраттың мұңы күллі ойраттың ортақ мұңына айналмақшы әйтпесе жан жағының бәрі тауықша жұмыртқалап етше күшіктеп жатқан қағындай жұрттардың қыспағында отырған жоңғардың басы қайтып өспекші қатары қайтып көбеймекші күштісі әлсізіне көбі азына қожаңдап бақыт тауып абырой асырып жатқан мына заманда қанша басың алтын өксең күміс дүлдүл болғанмен қатарың селдір алдартың тұлдыруып жатса өз иығыңды өзің жұлып жегенмен бәрібір қарқ болмайсың елдің бағы малының басына қараса елдің бағы жанының басына қарайды олай болса аз жұрт үшін белі құтсыз еркектен өткен сұмырай тұлқұрсақ әйелден өткен сұрқия болмасқа керек өз белін өзі байлаған жұрт өз басын өзі жұтқысы келген жұрт халықтың көсегесін арғымақтай кер кермиық қысыр сұлудың сылаңдаған сымбаты емес Салпетек етек сарыбалақ құрғашының қашан көрсең де қампиып тұрар кебеже құрсағы көбертеді. балиғатқа толған қызы отырып оң жаққа оңаша жатқызып қойған шаңырақтан асқан қарабет қауым болмақшы емес сондықтан да ойраттардың әрбір қырық түтіні жылына ең кемі төрт бойдағын аяқтандырады әрбір он түтін өз орталарынан қалың мал жиып жылына бір жігітін үйлендіреді егер ол жора орындалмаса әлгі он түтін екі түйе бес жылқы он саулық айып төлейді ойраттар үшін балиғатқа толған ұл мен қыздан ұрпақ күрмеуден кейінгі ауыр қылмыс ойратты ойрат өлтіргені ел шетіне жау келгенін естіп біліп көріп тұрып хабар бермеген адам ғана жорыққа жиналатын уәделі жерге дабылды ести тұрып келмей қойған адам ғана ұрыс ұланына тайшысына зайсанына ноянына сардарына қауіп төнген кезде қол ұшын бермеген адам ғана өлім жазасына кесіледі ондай қатаң үкімді тек қоңтайшы ғана шығарады ал ноян қол астындағы жауынгер айтқанын екі еткен күнде қолын шауып тастай алады құлағын кесіп тастай алады бірақ кеудесіндегі шыбын жанына қол көтеруге қақысы жоқ егер туған әкесі өз белінен жаратылған баласын өлтірсе масқара азапқа ғана бұйырылып қоймай бүкіл әулеті дүние мүлкі түгел талауға түседі ойраттан туған ойрат түгілі жоңғар қаруын ұстай алатын құл мен ойраттың белінен құрсақ көтере алатын күнге жазым салуға жол берілмейді құлдың басына қырық қара күңнің басына 25 қара құн төленеді әрине малдың басы да жанның басы да тек уыздай ұйыған татулық бар жерде қаулап өспекші ал ондай татулық ондай бірлік тек темірдей тәртіп бар жерде ғана жүзеге аспақшы өйткені азды құртудың жолы кеңдік мол дастарқанға шаша салған болымсыз дәм кімді тойындырып қарқ көпті құртудың жолы тарлық Тарастаудың басында қаны кеуіп қаталаған төрт аяқтылар бірін бірі тапап өлтірмей ме аз жетіліп қатарға қосылсын десең ұзын арқау кең тұсау тіршілікке жібермей белін бекем будырып сара жолға сал көп көпейіп дені жайылсын десең тар қамажауға тығып тұмшалай бермей кеңге шығар біздің қазақ осыны білмейді аяғын көрпесіне қарап көсілмейді даласының кеңдігі малының бағы өзінің соры болуға айналды жан басына бір жал жетеді жал басына бір ақ үйді тікте қыраныңа қойыңды құрағына жылқыңды өргіз де шалқаңнан түсіп шаңыраққа түкіріп жата бер жер өзіңдікі мал өзіңдікі су өзіңдікі үй өзіңдікі сенде кімнің шаруасы бар бір өзі бір өңірдің есі болса қазақтың кез келген жалба тымағы шалқақтамағанда кім шалқақтайды қазақтың ақсағы да тоқсағы да шартығы да шалқақтайды тіпті таз екеш тазыңа дейін шалқақтайды бөркім түсіп кетіп басымның жарасын көрсетіп алармын ау деп қорықпайды айдалада оны көрем дегенде кім көреді бір қырдың басында бір өзі ысқырынып отырған қаптаған жер тәңірді кім көндіре алады кім еліктіре алады қара аңсап айдалада кетіп бара жатқан бейсаубат жолаушыны соңынан қуып барып аты жөнін ата бабасын сұраса келе қарын бөле шығып үйіне шақырып әкеп бағлан сойып насыбай ертеңіне төс түйістіріп жылап айырылысатын бауырмал қазақтардың басын бір алқа қотанға қоссаң әрқайсысы әр жерден шіреніп әр жаққа шалқаяды ортақ өгізден оңаша бұзау деп кергейді он қазақты бір дастарханға жинасаң бәрі де бір бір бас бір бір жамбас ұстайтындай он басты он жамбасты қырық аяқты жиырма көз жиырма құлақты қой тауып керек ондай қой қандай таптырмайтын болса қазақтың бабы да сондай таптырмайды бас басына шалқаюды бостандық бет бетіне шіренуді еркіндік көреді олар еркін жүріп еркін тұру деп осылай тоз тоз шашырап жүргенді ұғады шіркін замана деген қазағыңа да жоңғарыңа да башқыртыңа да кім екеніңе де қарамайтын айтқанын істетіп айдағанына көндіретін қатыге зәкім болмай байға қонып мырзаға түстеніп жүрер шаруасы жай жағасы жайлау қыдырма қонақ болса онда оның бабын қазақтан тапқыш халық болмас еді сорлатқанда заманы құрғыр уақыты құрғыр төренің төлеңгіті сияқты екі аяғыңды бір етікке тығып апшыңды қора келеді айтқаныма құлақ ас тыңда бағын дейді қазекең бағынуға қырсыз халық содан ылғи қандай заман кез келсе де онымен әуелі бір сілкілесіп алмай тіл табыспай жатқаны ол тек бағынса күнде көзіңе көрініп өйт бөйт мазаңды ала бермейтін хақ тағалаға ғана бағынғысы келеді ол құлақ тек өзі шіреніп алдыңда тұрмаған айтарының бәрін түсініксіз тілде сарала қағазға жазып кеткен онысын қалай ұғып қалай орындау өз еркіндегі пайғамбарымның айтқандарына ғана құлақ асқысы келеді ал бір жерді жайлап бір кәсіппен шұғылданып бір тілде сөйлейтін дәл өзінде екі аяқты пендеге бағынуға да құлақ асуға да құлқы жоқ оның айтып тұрғаны бұрыс болса да миына кірмейді дұрыс болса да миына кірмейді сөйтіп менен оның не артық несі кем деп жілік санасып бір пендеге мойын ұсынбай ешкімге бидамызды ұстатпаймыз деп жүргенде бір бида ұстардың орнына он бида ұстар тауып алады сосын бида ұстар мен бида ұстар қырқысып екі ортада елдің арасына түрткі түсіп қиырман шиырман болып жатқаны ал тарбағатайдың жиынында бұдан былай күллі ойрат башысынан кешесіне дейін бір жосық бір жөнмен жүреміз деп пәтуа байласыпты бұдан былай 4-5 атадан табылатын аталастар қотан құрып өз шаруаларын бірге күйіттейді Өзіра аталастығы бар бірнеше қотан аймақ құрып ортақ қоныс емденіп, оны көлденеңнің көзінен бірігіп қорғайды аталас өрістес бірнеше аймақ бір тудың астына жиылып бір өтек түзейді бірнеше өтектің басы бірігіп бір ноян билейтін ұлыс атанады аймақтарды зайсан ұлыстарды ноян тайпаларды тайшы билейтін болады қай тайпаның қайда жайлап қайда қыстайтынын күллі жоңғарға билігі жүретін бас тайшы қонтайшы шешеді қонтайшы зайсандар мен зарғарлар қазылар кеңесін шақырып шешім қабылдайды әркім өзінің жөнін біледі бірі екіншісінің билігіне қол сұқпайды ал біздің қазақта он қараның басын түзесе бай он баланың басын қарайтса би болып шалқайып алады да ортақтасып қам жасайтын шаруада ешкімге дес бермей қасарысып отырғаны сөйтіп жүріп кім көрінгенге ол көз болмағанда кім көз болады сөйтіп жүріп бір жалдың арғы жағындағы өзінде көшпенді өзінде мал шелдің не істеп не қойып жатқанында еш шаруасы жоқ ойраттар мұндай темірдей тәртіп жойқын жосыққа тегіннен тегін көніп көрген жоқ олардың көздегені тек ел бірлігі емес олардың ойы әріде тек жан басына ғана емес қару жараққа да қатаң есеп жүргізіп ештеңесін шашау шығармай тақадай сай отырғаны тегіннен тегін қой дейсің бе жоңғарға тек қару ұстап шығар қалың қол ғана емес сол қалың қол ұстап шығар қару да сондай қадірлі әрбір қырық түтін жылына екі сауыт тоқиды оны орындамаса бір түйе бір жылқы айып төлейді жоңғарда тышқан тұмсығын қанатсаң да ат шапан айып беріп құтыла алмайсың мінгізген атың жетектеткен түйеңнің үстіне не қалқан не сауыт қосып қана құтыла аласың жоңғар сарбасы үшін алдындағы нояны астындағы аты үстіндегі сауыты қолындағы қалқаны мылтығы қылышынан айырылудан асқан масқара болмақ емес жауынгерлік тәртіп тайшыға да қарашыға да бірдей қатаң ел шетіне келген жауды көріп тұрып біліп тұрып естіп тұрып хабарламаса екеуі де бүкіл әулетімен өлім құшып қара орманы талауға түседі ұрыс таласын өз бетімен тастап кетсе қонтайшы жүз сауыт жүз түйе қатын бала қара орманымен елу үй мың жылқы тайшы елу сауыт елу түйе қатын бала қара орманмен жиырма бес үй бес жылқы ноян он қалқан он түйе қатын бала қара орманымен он 10 үй жүз жылқы қонтайшының қызметшілері бір үй бір қалқан сегіз бас мал қатардағы сарбаз жалғыз атымен жалғыз қалқанын қарашы аты мен садағын айыпқа төлейді оның үстіне қоян жүрек қорқақтығы үшін басына әйелдердің тіз кейімін орап бетіне күйе жағып ел алдында масқараға шырайды ойрат үшін әуелі нояны сосын қару жарағы сосын барып қатын баласы қадірлі болмақ біреудің қалқанын ұрласаң жиырма жеті бас мал сауытын ұрласаң тоқсан мал қылышын ұрласаң тоғыз бас мал айып төлейсің халық бірлігіне ел татулығына шынан тілектес болсаң осындай қатаң заңға алдымен өзің көн сосын өзгелерді көндір ел ұйытқысы бұл ма екен бұл